Біз жұмыртқаның холестеринге бай, бауыр үшін ауыр тағам екенін көп естиміз. Бүгінгі күні диетологтардың зерттеулері бойынша жұмыртқаны қант диабеті мен аллергиясы бар адамдардан басқа кез келген адам тұтынуы керек екенін растайды. Жұмыртқа бұл баға жетпес өнім. Егер сіз күніне 3 жұмыртқа жесеңіз, сіздің денеңізге не болатынын білгіңіз келеді ме? Ендеше осы видеоны соңына дейін қараңыз. Видео басталмай тұрып, видеоға лайк басып, денсаулыққа байланысты пайдаларына тіркеліп қойыңыз және видеоны соңына дейін қарап кетіңіз. Бір кездері көптеген ғалымдар жұмыртқаның сарысында кездесетін холестерин зиян деген қорытындыға келді. Бірақ бүгінгі жаңа зерттеулер ол тұжырымды жоққа шығарды. Біздің ағзамыз өндіретін холестериннің табиғи деңгейі жұмыртқаның сарысындағы холестерин енген кезде төмендейтінін дәлелдеді. Сондай-ақ жұмыртқа атеросклероз қаупін азайтады. Жұмыртқаны жегеннен кейін қандағы холестерин деңгейі жоғарыламайды. Жұмыртқадағы холестерин тамырларда атеросклеротикалық бляшкалардың пайда болуына жол бермейді. Жұмыртқасы бар таңға сізді жарты күн бойы қанықтыратынын байқадыңыз ба? Бұл өнімдегі қоректік заттар мен амин қышқылдарының көптігі дененің барлық маңызды функцияларын толықтай қолдайды. Жұмыртқалар салауатты өмір салтын ұстанатындар үшін өте қажет тағам. Сондай-ақ жұмыртқа оңай сіңетін өнім. Жұмыртқаның ағы ағзаға 98% сіңеді. Бұл жаңа жасушалар үшін тамаша өнім. Бұлшықет массасының өсуін бақылайтын, немесе денені тиісті деңгейде ұстауға тырысатындар үшін жұмыртқаны жеу маңызды. Көктемде адамдардың басым көпшілігі витамин тапшылығының жағымсыз кезеңіне тап болады. Әрине, сіз бұл проблеманы витаминдердің көмегімен жеңе аласыз. Бірақ жұмыртқаның көмегімен де жеңуге болады екен. Жұмыртқада А, Д, Е, В3, В6, В12 витаминдері бар. Сонымен қатар жұмыртқаның құрамында минералдар мен микроэлементтер бар. Мысалы йод, мырыш, кальций, магний, темір және фосфор. Сондай-ақ жұмыртқада лютеин бар. Ол көз бұлшықетін жасқа байланысты Альцгеймер ауруынан, Паркинсоннан, жүрек жеткіліксіздігінен, атеросклероздан, биполярлық бұзылудан және шизофрениядан қорғайды. Кальций біздің денемізге Д дәруменінсіз жақсы сіңбейтінін біліп жүріңіз. Жұмыртқадағы фолий қышқылы гемопоэз жүйесін қалыпқа келтіреді. Соның арқасында бүкіл жүрек тамыр жүйесі нығаяды. Холин бұл Б тобындағы дәрумендердің қатарына кіретін зат. Бір қатты пісірілген жұмыртқада кездесетін холиннің бірдей мөлшерін 500 грамм шпинаттан табуға болады. Бірақ сіз не жегіңіз келеді? Бір жұмыртқа немесе жарты килограмм шпинат тәулігіне шамамен 455 миллиграмм холинді тұтынған кезде сүт безінің қатерлі ісігінің пайда болу қаупі 24%-ға төмендейді. Холин медицинада атеросклерозды емдеу, есте сақтау қабілетін жақсарту үшін де қолданылады. Холинсыз жүйке жүйесінің жасушалары қалыпты жұмыс істей алмайтыны анықталды. Американдық ғалымдар бір жұмыртқада шамамен 125 грамм холин бар екенін анықтады. Ресейлік ғалымдардың пікірінше, дененің холинге деген қажеттілігін қанағаттандыру үшін күніне 2 жұмыртқа жеу жеткілікті. Ал сіз үнемі жұмыртқа жейсіз бе? Комментарияға жаза кетіңіз. Жұмыртқаның құрамында күкірт бар. Күкірт зиянды бактериялармен күресуге белсенді көмектесетін макронутриент. Күкірттің ең керемет қасиеті дененің қартаю процестерін бәсеңдету. Күкірт теріге қажетті құрылым береді. Тері, тырнақ, шаш күкірттің арқасында сау көріністі сақтайды. Жұмыртқаның құрамындағы күкірт өте пайдалы. Супермаркеттегі жұмыртқаны тұтынған дұрыс емес, үй жұмыртқаларын тұтынған дұрыс екенін біліп жүріңіз. Әрине, қайнатылған жұмыртқаны сары майсыз және зәйтүн майынсыз тұтынған дұрыс. Бұл бауыр проблемаларының пайда болуынан 100% қорғайды. Достар, осы видео пайдалы болса, лайк басып, арнаға тіркеліп, пайдалы видеоны туыстарыңызға жіберіп қойыңыздар. Және комментарияға сіз күніне неше жұмыртқа жейсіз, соны жаза кетіңіз. Келесі видеоларда кездескенше.